Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте дәмді перемеш жасайтын боламыз. Егер де менің рецепттерім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңырауша басуды ұмытпаңыздар. Бізге керек заттар: 300 грамм су, 50 миллиграмм сұйық май, 10 грамм тұз, 10 грамм ашытқы және 600 грамм ұн керек. Сонымен жақсылап жұмсақ қамыр илейміз. Суымызды құямыз. Майымызды құямыз. Тұзымызды саламыз. Ашытқымызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Біртіндеп ұнымызды саламыз. Қамыр иленген кезде осындай жұмсақ болу керек. Қамырды жақсылап иледім. Енді 40 минутқа бетін жауып, жылы жерге қоюым керек. Жақсылап көтерілу үшін. Қамырым ашыды. Ашыған қамырымызды суалап, осындай біркелкі бөліктерге кішігірім бөліп аламыз. Домалақтап жаятын боламыз. Қамырымызды кішігірім дөңгелекті алып, шетінен жаям. Жайғанда 1-2 айналдырып жайсақ болды. Шұға болмау керек. Бізге салат істеу үшін керек заттар: піскен 5 картоп, піскен ет, сосын консервный саңырауқұлақ, консервный огурцы, дәміне қарай тұз, бұрыш және плавный сыр керек. Менде президент плавный сыры, тұз бен бұрыш дәміне қарай салатын боламыз. Сосын менде огурцы мен саңырауқұлақтан басқа помидор керек екен, бір помидор, ұмытып кетіппін жаңа айтуға. Етімді майдалап турап алдым, картопымды майдалап турап алдым. Етте картопты ұмытпаңыздар, піскен. Помидор бетіне салатын грейвиімді турадым, соленый огурцымды турадым. Енді бәрін ыдысыма салам. Турап алған заттарым бәрін бір ыдысқа салып, тұз, бұрышын салып араластырамын. Бұл жаңа жайып дайындап қойған қамырымыздың ішіне салынатын салма. Бәрін салып алам. Қамыр дрожжыға иленгендіктен мен домалақтап шамал жайып қойдым. Ол осыны араластырып жатқан кезде шамал көтеріліп тұрады, әдемі болып. Сосын көтеріліп тұрған қамырымызға осы салманы салып дайындайтын боламыз. Қамырымызды осындай формаға салатын боламыз. Форманы мен осындай фольгамен қаптап алам, алар сияқты. Формамызға қамырларымызды осылай салып аламыз. Ішін шамалы сайлап, сосын салмамыз саламыз ортасына. Толтырып сала береміз, өйткені біз бұны бүкпейміз, беті ашық болады. Бетіне әлі помидор салып, сосын плавный сырды саламыз.
тестасын жұмыртқа жағамын. Осылай бәрін салып аламыз. Одан кейін бетіне помидорымызды саламыз. Помидорды салып алдық. Енді плавный сырды жайлап осындай қасықпен, столовый ложкамен бір қасық салсақ болады бетіне. Бәріне осылай салып шығамыз сырды, плавный сырды. Негізі плавный емес, былайша сырларды сала беруге болады. Бірақ маған өзіме плавный сыр салған ұнайды. Плавный сырды бәріне өз бет жағына салып аламыз. Одан кейін бетіне жұмыртқа жағатын боламын. Жұмыртқаның сарысын алып алып, тестасына қарай жағамыз. Осылай бәріне жағып шығамыз. Енді 180 градусқа 35 минутқа салып аламыз пешке. Міне біздің пиремяшымыз пісті. Иісі деген керемет. Сіздерге айналдырып көрсетемін. Негізі пальға салмай-ақ сіздер майласаңыздар да болады. Маған пальға оңайлау болған соң алыну кезде пальгамен салдым. Ішіне форманы негізі майласаңыздар да болады. Қазір ыстық болып тұр. Шамалы суыса мен пиремяштың ішін кесіп көрсетемін қазір сіздерге. Міне арасын кесіп көрсетемін. Иісі деген керемет, тестасы жақсы көтерілген. Егер де менің рецептім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Тестасы қамыр үлбіреп тұр.